Әлеуметтік желіде Атырау облыс әкімі орынбасарын оңдырмай сынап жатыр. Отан соғысына қатысты мемориалдық кешенің ашылу салтанатында көмекшілері әкім орынбасары Сәлімжан Ақпаевты қолшатырдың астына алып, қасындағы 90 жастағы ардагерді жауының астында қалдырғаны жұрттың жағасын ұстатқан. Бірақ шенеунік осы жағдайды басқаша түсіндірді. Менің көмекшім маған қолшатырды алып берген. Мен байқағаннан кейін қол шатырды қасында оң жамын тұрған ардагермен екі ортаға келіп тұруын сұрадым. Мен көмекшім екі ортамызға келіп, қасымызда ақсақалмен маған екі өмірге бірге ұстап тұрды.